Атырауда ержүрек оқушыға құрмет көрсетілді. Нақтырақ айтсақ, 4 мамыр күні қаладағы 5 қабатты тұрғын үйлердің біріндегі пәтерден өрт шықты. Ол үй Айдын Мұратов білім алатын мектепке қарсы орналасқан. Өртке оранған пәтерден кішкентай баланың айқайлағанын байқаған оқушы ойланбастан көмекке ұмтылған. Сондай-ақ батыр бала қариялардың тысқа шығуына да жәрдемдесіпті. Осы орайда облыстық білім беру басқармасы басшысының міндетін атқарушы Света Аманшиева 8-ші сынып оқушысы Айдын Мұратовқа Ресей Федерациясының Железноводск қаласындағы Қазақстан геологы пансионатына жолдама тарту етті. Өрт лаулап, далада қара түтін шықты. Сосын көзімді ашып қарасам, анаяқта бір бала жылап, көмектесін ішінде ақылап жатыр. Сосын мен ойланбастан ішке қарай жүгіріп кеттім. Ішке жүгіріп кеткенде бір апа есік ашып берді. Есігі кілтеніп тұр, мама ашшы деп бала жылап отырды ішінде. Ана баланың даусын естігенде әрбір адам көмектеседі деп ойлаймын.